Фисташковый бисквитный торт дайындайтын боламыз. Ең алдымен жұмыртқамыздың ағы мен сарысын бөліп аламыз. Ағына шым-шым тұз қосып, жақсылап 15-20 минуттай миксерлейміз, өз формасын ұстағанша. Миксерлеп отырып, қантымызды аз-аздан салып отырамыз. Белогымыз осындай формасын жақсы ұстауы қажет. Енді жұмыртқаның сарысын миксерлейміз ағырғанша. Жылтоққа сұйық май, сүт, фисташковый паста қосатын боламыз. Барлығын бір келкетіп миксерлейміз. Жаңағы жұмыртқаның ағына аз-аздан салып отырып, астын үстіне араластырамыз. Үстінен ситадан өткізген разрыхитель мен ұнымызды салатын боламыз. Дайын болған массамызды 20 диаметрлік кольцоға құямыз. Фисташка бисквитіміз 160 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Бисквитіміз дайын. Бисквитіміз суығаннан кейін 3 бөлікке бөлеміз. Міне көріп тұрғандарыңыздай өте нәзік, ешқандай красительсіз жап-жасыл болып шығады. Енді кремне кірісетін боламыз. Ол үшін бізге творожен сыр, қант және сливки керек. Творожен сырымызды қантпен бірге миксерлеп аламыз және үстінен сливкимізді құйып, тағы да формасын ұстағанша миксерлейміз. Тортымызды жинайтын боламыз. Астына кішкене крем жағамыз және үстіне бисквиттерімізді салып, арасына крем жаға отырып, тортымызды жинап аламыз. Дайын болған бисквитті холодильникке 5-6 сағатқа салып қоямыз. Бисквитіміз дайын, енді сыртын қаптауға кірісеміз. Обтяжканы рецептін астына жазып қоямын. Дәл видеодағыдай сыртын жөйлеп шықсаңыздар болады.